Қарағанды Балқаш жолының құрылысы жыл соңына дейін аяқталады. Қазір ұзындығы 363 шақырым күре жолға толықтай асфальт төселді. Соның 260 шақырымы 4 жолақ бойынша ашылды. Қалған учаскеде қоршау мен жол белгілері орнатылып жатыр. Өңірде өзге де республикалық облысты маңыздағы жолдар жөнделді. Қарағанды Балқаш жолының құрылысы мемлекет басшысының тапсырмасымен жүзеге асырылып жатқан ірі инвестициялық жоба. Орталық оңтүстік транзиттік дәлізі саналатын күре жол көлік қатынасын жақсартып қана қоймай, ел экономикасының дамуына серпін береді. Бүгінде учаскелері 4 жолақ бойынша біртіндеп ашылып жатыр. Бектау ата елді мекенінен Балқашқа дейінгі 260 шақырымы толық тапсырылған. Қалған 100 шақырым учаскеде қоршаулары, жол белгілері орнатылып жатыр. Бұл жұмыстар жыл соңына дейін аяқталады. Жол бірінші техникалық санат бойынша барлық талаптарға сай болады, дейді Қазавтожол компаниясы Қарағанды облыстық филиалының директоры Думан Қалабиев. Қарағанды Балқаш жолы бойынша қазіргі таңда жол жабыны бойынша барлық жұмыстар аяқталған. Оның ішінде 18 демалыс орындары бар. Қазіргі кезде мына жол бойындағы қоршауларды орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Знактар қойылады, жол таңбасы жасалынады. Биыл облыстық жолдардың 178 шақырымына жөндеу жұмыстары жүргізілді. Мысалы, Осакаров Молодежный бағытындағы жолда асфальт төсеу жұмыстары аяқталды. Қарағанды маңындағы қалалар мен бірқатар елді мекендер үшін маңызды Саран-Шахтинск күре жолын жөндеу келер жылда жалғасады. Жұмыс сапасы үнемі назарда, дейді маман. Мысалы, құрылыс болсын, қайта жаңарту болсын, біз жол активтерінің орталық сапасымен бірге келісім шарт жасаған болатынбыз. Жаңағы жол жасалып жатқан материалдарды лабораториялық экспертизадан өткізіп, жаңағы сапасына тексеретін болатынбыз. Өңірде Нұра өзені арқылы өтетін Теміртау Ғабиден Мұстафин жолында көпір салынып жатыр. Сондай-ақ Шерубай Нұра өзенінің бойында және Саран Шахтинск жолында көпірлер қалыпқа келтіріледі. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет.